Армыс Сарағайын эфирде алға қоғамдық саяси телеклубы өткен аптада ұлттық аударма бюросы рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жаңа гуманитарлық білім қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасымен әлемге танымал алғашқы 18 кітаптың қазақ тіліне тәржімаланғанын сүйіншіледі. Қазақ тіліне аударылады деп отырған 100 жаңа оқулық қазақ қоғамына не береді? Қазақ елі білім көкжиегінің кеңеюіне сеп болады деп күтіп отырған гуманитарлық бағыттағы осы туындылардың біз үшін, адамзат үшін маңызы қандай деген сауалдар төңірегінде бағдарлама спикерлерімен пікір алмасатын боламыз. Біздің арнада қалыңыздар. Құрмет қонақтар, студиямызға қош келіпсіздер дейміз. Енді әдеттегідей өздеріңізді хабар бастамас бұрын көрермендерге таныстырып өтейін. Болат Боранбай, филология ғылымдарының кандидаты, Гүлмира Әшірбекова, облыстық рухани жаңғыру орталығының білім басшысы, филология ғылымдарының кандидаты. Бақтияр Оспанов, дін істері жөніндегі орталықтың аға маманы, теолог. Құрметті қонақтар, бүгінгі тақырыбымыз еліміздегі гуманитарлық білім саласындағы жаңа бағдар қандай, және осы бүгінде бүкіл әлем танып отырған, бүкіл әлем ортақ бір танымды қалыптастырып отырған мына жаңа гуманитарлық саланың біздің еліміз үшін маңызы қандай деген сауалдар төңірегінде ой бөліссек. Рухани жаңғыру аясында 100 кітап жобасыменен кешегі тұсаукесер болған 18 кітаптың қазақ тіліне аударылғаны жөнінде аударма кеше ғана ұсынылды қалың оқырмандарға. Дегенмен де осы аударылған кітаптардың маңызына, қоғам үшін маңызына, қазақ үшін маңызына тоқталайық. Кеше тұсаукесерін көрдік. Жалпы ол кітаптардың аннотациясын мен таныстық. Енді бұнда негізінен пәлсапаға байланысты оқулықтар жүр, әлеуметтануға байланысты оқулықтар жүр, діннің тарихына байланысты оқулықтар жүр. Соның ішінде тіл біліміне кіріспе, мынау менің салама байланысты да оқулық бар екен. Өзі кеңес дәуірінде білім алдық. Айқы, өзіңіз білесіз, сол кездері біз көптеген мағлұматты орыс тіліндегі оқулықтан алдық. Қазақ тіліндегі оқулықтардың көбісі сол орыс тілінен аударылған. Жалпы әлемдік ғылымға біз орыс тіліндегі аударма арқылы қолымызды жеткіздік те, ал ондай тікелей аударма біздің тарихымызда бола қойған жоқ. Тәуелсіздік алған жылдары сондай қадамдар жасалып жатыр. Енді анау мың бір түнді араб тілінен тікелей аударғанмен орыс тілінен аударған екі нұсқасы бар ғой. Сонда мысалға орыс араб тілінен аударылған Қалмаханның аудармасы шын мәнінде өте керемет әсер етеді екіншісіне қарағанда. Бұнда тікелей аударма. Сосын енді совет үкіметінің кезіндегі аудармалардың көбі советтік идеологияға бағытталып, сол идеологияменен аударылды ғой. Мысалға қош қымбет әсәуидің хикметтері де сол совет үкіметінің ғалымдарыменен сол идеологияға бұрмаланған. Енді қазір өзіміздің елдің мүддесіне сай, қазақтың болашағына қажетті деген кітаптарды аударып отырмыз деп ойлаймыз енді. Енді жастардың бір шоғыры ол ағылшын, француз, неміс тілдерінде оқи береді. Мысалға менің өзім балдарым. Дегенмен қалың қазақ арналып отыр ғой. Қалың қазақ ол шын мәнінде оған қол жетсе алмайды. Мынау тікелей содан аударма жасау ол жалпыға бір қажетті дүние, жалпы қазақтың ұлтына қажетті дүние болу керек. Жалпы 100 кітаптың қазақ қоғамына маңызына тоқталайықшы. Негізінен бұл гуманитарлық білім саласына арналған 100 жаңа оқулық бірінші кезекте жоғары оқу орындарына таратылады. 2018 жылдың осы күзінен бастап жоғары оқу орындарында 100 жаңа оқулықтар осы жарыққа шыққан 18 оқулық бойынша студенттер білім алатын болады. 100 жаңа оқулық жобасының іріктеуі де өте қатаң талаптармен жүзеге асырылып жатыр. Ол әлемдік жоғары білім оқу орындарында оқытылатын, бірнеше рет басылған, соңғы 3 жылда жарық көрген еңбектерді аудару мәселесін басты назарда ұсталып отыр. Оның ішінде атап айтатын болсақ, Гарвард университеті, Оксфорд университетінде, Кембридж университетінде оқытылатын оқулықтар қазақ тіліне аударылып жатыр. Бұл деген сөз біздің қазақ студенттері, қазақ жастары
әлемдік деңгейдегі оқулықтарды өз тілінде оқи алады, және әлемдік білім кеңістігіне кең қанат жаюына, олардың зердесінің, дүниетанымының кеңеюіне көп роль атқарады деп ойлаймын. Сондықтан да алдағы уақытта бұл жобаға жоғары оқу орындарының, ғалымдарын қатыстыру қайта-қайта айтылды. Кешегі көрмедегі жиналыс барысында бұл кітаптың сапасы да арта түспек. Әрине, жаңадан шыққан 18 кітаптың барлығы бірдей, бірінші кезекте ол жоғары оқу орындарына таратылады. Ал енді қалың оқырманға жеткізу үшін осы ұлттық бюроның ұйымдастыруымен ашық университет, ашық электронды университет ұйымдастырылады. Кез келген оқырман осы 100 кітап кезет сайты қазір жұмыс жасап жатыр. Сол сайтқа кіріп, мобильді қосымшадан да және осы арнайы сайттан да өздеріне қызықтырған кітапты жүктеп алып, немесе сайтқа кіріп оқуына мүмкіндік болады. Қазіргі таңда 18 кітаптың тек қана аннотациясымен сол аудармашылар туралы мәлімет және кітаптардың ағылшын немесе жаңа өз тіліндегі мұқабасы және қазақ тіліндегі мұқабалары ғана сайтқа салынып жатыр. Алдағы уақытта олардың толық электронды нұсқасы осы сайттарда жүктелетін болады. Енді бұл студенттерге, біздің қоғамға не береді дегенде, бірінші кезекте біздің жаңа әлемдік білім кеңістігіне кіруімізге, енуімізге мол мүмкіндіктер ашылады. Және бұл кітаптардың, мысалы, менің өз салам бойынша айтатын болсам, медиа этика еңбегі, кеше жаңағы аннотациямен танысып көрдім. Ол жерде болашақ студенттерге журналистік шығармашылықта кездесетін қиындықтардан немесе жағдаяттардан қалай шығуға болады. Егер мен осы жағдайда осының орнында мен болсам, қандай шешім қабылдар едім деген сияқты теория мен тәжірибені сабақтастыра отырып, жағдайларды пысықтауға және болашақ маманды өндіріске даярлауда бұл оқулықтардың көмегі өте зор. Өзімізде ондай оқулық жоқ па? Әрине, өзімізде ондай оқулықтар бар дегенмен осы уақытқа дейінгі шыққан оқулықтардың көпшілігі біз ресейлік ғалымдардың еңбектеріне сүйенеді біріншіден. Екіншіден, оқулықтардың көпшілігінде көбінесе практикалық жағы, тәжірибе жағы, жағдаят жағы тыс қалып жататын. Ал бұл жердегі бұл оқулықтың көмегі нақты жағдайларды талдай отырып, қандай шешім қабылдауға, этикалық нормаларды қалай сақтауға, немесе жаңағы студентке өз бетінше шешімді қалай қабылдауға үйретеді. Жалпы этикалық нормалар деген кезде әр халықтың өзінің менталитеті бар. Иә. Мысалға Жапонияға барсаңыз, оларға ерс нәрсені істемеу керек, ол нәрсе біз үшін ерс емес деген сияқты. Енді ол дұрыс қой, енді біз білуіміз керек Американың журналистикасының бағыты қандай екенін, болмаса сондай жаңағыдай ситуациялардан қалай шығады дегенді білгеніміз жөн. Бірақ енді біріншіден бұл енді жаңа комиссия жұмыс істеді деп отыр ғой. Бұл қазақ даласына шынымен де қажетті кітаптар ма еді деген сұрақ тұрады бірінші. Енді оны ұсыныс берілген сол кітаптардың ішінен енді таңдалып алынып тұр ғой. Екінші жағынан енді бұл қарапайым, мына біздің тұрғындардың 50%-ға жуығы ауылды мекендейтін ауылдық адамдар, сол адамдардың қаншалықты мәдениетіне, дүниетанымына әсер ететін кітаптар, оны да ескеру керек. Одан кейінгі дүние, жалпы мына аударма саласында осы уақытқа дейін бір ақсап келген дүниелер көп. Жаңағы айтып жатыр, енді орыс тілінен ғана жеңіл аударыла салатын дүниелерді, мысалға Омар Хайямның аудармаларының барлығы орыс тілінен бізге келді. Омар Хайямның жалпы фәлсапасы, дүниетанымын біз дұрыс түсіне алмадық. Оның шығыстың үлкен ғұламасы, философы, сондай адам екен ретінде бізге образын толық бере алмады. Сондай бізге мына аударма ісімен айналысып жатқан сол жердегі енді ұсыныс дейік, тілек дейік, ол адамдарға айтатын дүниеміз шынымен де ағылшын тілі білетін, біз сияқты мақал мәтелмен сөйлей алатын, өзінің мәйегін түсінетін,
ондағы аудармадағы мәтін тануды білетін, сосын жаңағы жалпы авторның психологиясын түсінетін, нені бергісі кеп тұр, сол нәрсені әбден сол авторның жайықайын түсініп барып, бізге таза мұны ана тілімізге аударып білетін жағдай болса, бұнда құба-құп болар еді. Ал енді көбінесе білесіздер, Қорқыттың өзі аудармада бізге бір жұпыны күйде жетті, Қорқытты көбісі бір бейшәрі қып таныды, бір қашқын адам қып таныды, бір имансыз адам қып таныды. Неге? Өйткені бұл орысшадан аударылды, орысшадан Әзірбайжан, Әзірбайжаннан қайтадан қазақшаға аударып, осылай бір екі ортада жүрген бір кітап болып қалды. Ал енді Қорқыттың жалпы дүниетанымын аудару үшін біз мына түркідегі нұсқаларға қазір бас алуымыз керек жалпы. Бұдан аудармамен айналысып жатқан адамдардың біраз дүниелері. Осындай нәрселерді бере алмаса, одан бізге бір қатты пайда жоқ. Ал егер осы біз айтып отқан жалпы жаңағы автордың жанайқай, онда болып жатқан түйткілдерді мәйегімен келіп мына біздің тілімізге егер шынымен түсіндіріп аударып бере алатын болса, онда біз бір нәрсе ұғармыз. Енді жаңағы әсіресе әлемдік кризистерге байланысты болып жатқан жа, Оксфорд, Кембридж профессорларының бұл жерде осы түйткілдерді қалай шешуге байланысты дүниелерінде аударған екен, ол енді дәл қазіргі біздің экономикалық жағдайымызға бір қажетті дүниелер. Өйткені Оксфорд, Кембридж деген университеттер жалпы білімінің жартысын білсе, берсе жартысын өзінің бір жаңағы бес саусағы болса, үш саусағын бүгіп отыратын оқу орындары, олардан абсолютті 100% мәлімет аламыз деген де болмау керек негізі сенім. Сондықтан да осы өзіміздің ішкі дүниемізді бірінші реттеп алып, сосын менің мына аударма, мына біреу кітап менің оң жамбасыма келеді екен, бұрыннан менің қолымда шамалы дүние бар, осы туралы деп аудара салған кітап па, біз оны қайдан білеміз деген кезде жаңағы комиссияның бір өте сондай қатаң түрде жұмыс істегені болса, онда құба-құп болар еді. Енді мына философия тарихы дегенде кітап аударылды, иә? Осы 18 кітаптың ішінде алғашқы аударылымдарының бірі. Жалпы былай қарасақ, енді әлем философиясынан хабарымыз бар ғой, енді бәріміз жоғары біліміміз бар. Дегенмен де ұлы дала философиясының өзі адамзатпен бірге келе жатыр. Егер біз анау сақ бабаларымыз осы адамзаттың дамуына соншалықты үлкен өркениет алып келді десек, сол сақтармен бірге осы күнге дейін оғызы бар, түркісі бар, ғұндар бар. Олар ұстанымдарыменен, өмір сүру қалпыменен ұлы дала философиясы бірге келе жатыр. Және ол Европа философиясы мен әлемдік философиядан асып түспесе кем емес. Енді осы тұста жаңағы философия тарихын оқи отырып, біз өзіміздің енді ғана көтеріліп келе жатқан, енді ғана зерттеліп жатқан ұлы дала философиясынан ажырап қалмаймыз ба? Енді бұл жерде ол кітаптардың көбісі бір ол кітаптардың беретін мәліметі, кеше жаңа аннотациясын қарап шықтық қой, бұл кітаптардың жалпы беретін мәліметі бұрын бір жоқ болған дүниелер емес, жалпы ізденіп қарап жүрген адамдар бұны сол өз негізгі тілінде де оқып игеріп алып жатыр. Ал енді біздің ұлы дала философиясы деген дүние бұл әдейілетіп кенжелетіп қалдырған дүние ғой, әдейі жаншылып отырған бір патша империясы бар, кешегі совет үкіметі бар, рухты бәсеңдету саяси мәселелер болған бұл жерде. Сондықтан да енді біздің ұлы дала философиясынан барып нәр алған көп жерлер, көп қазіргі Европаның елдері, олардың әскери саяси жүйелерінің барлығы біздің. Мысалға Құтты білік кітабын қазір енді осында бір ғалым, жас ғалымдар, осы қызылордалық жігіт аударып, оның мүлдем басқаша тәржімаланғандығын бізге дәлелдеп көрсетіп беріп жатыр. Оның ішінде мемлекетке байланысты құтты біліктің құтты билік екендігі туралы да сілтемелерін айтып келе жатыр қазір. Өйткені оны қолдап отырған, қолдау көрсетіп сол түпкі мәтіндерге, бұрынғы алғашқы түп нұсқаларға оны түрік Анкарада, Стамбулда ізденіп сонда ескі мәліметтерді алып жатыр. Бегарыс Нуримант деген жігіт. Сол сияқты біз мынау берген империяның берген мәліметімен ғана қалып қоймауымыз керек. Керісінше империя бізден көп үлгі алды ғой, мына ел басқаруда. Одан кейін біздің әскери жүйемізді бүкіл әлем қазір алды. Осының барлығы жалпы осы ұлы даланың дүниетанымдық көзқарасы әлемге. Оның ішінде қорған салмау, қорған неге салынбау,
деген сияқты дүниелер бар. Енді әркім әртүрлі айтып атыр, бұлардың архитектура тағы басқасы кенже қалғаннан бұл бейшаралар деп бізді намат қып тастады. Мен намат дегенде пікірмен келіспеймін. Осы ұлы дала бізді қайта сол нәрседен бір алыстатады деген ойды бір көшпенді бейшара қалқып көрсеткілер келеді. Сығандар сияқты қалды, мақсат жоқ. Негізді қорған салуға мұқтаждық жоқ бізде. Қорған деген өз аты айтып тұр ма, европалықтар бүкіл Ресей империясы ағаштан неден салып қор, неден қорғанады? Қорқатын халық қорғанады. Бір нәрседен басылып қалатын халық қорғанады. Өзінің жаңа өміршеңдігін сақтай алмаймын дейтін. Ал бізде ондай бір үрейленетін еш нәрсе болған жоқ. Бізді басып алудың да өз тактикамен ешқандай ойға сыймайтын болған. Өйткені сіз жапан далада жайылып жатқан елді бірден қоршай алмайсыз. Бәрін қырып тастай алмайсыз. Оның бір жағын қырып атсаң, бір жағы қашып көмек шақырып келіп атады ар жағына. Сондай бір ұлы нанымда бұл, ұлы сондай бір ұстаным жалпы. Ол осынды дүниені енді жаста бір керемет болар еді. Енді жалпы негізі ұсыныс ретінде осы ғалымдардың қатарында жүргеннен кейін осы ағаларымыз, апаларымыздың өкшелеп келе жатқаннан кейін мен бір айтатын дүнием бар әсіресе жас ғалымдарға. Керісінше біздің 100 кітабымызды әлем аударса деймін да. Мінекей осыны айтайын деп отырдым. Біздің әскери тактикамыз, біздің жаңа архитектуралық дәлдіктеріміз, біздегі осындағы селекциялық үлкен жетістіктеріміз, өйткені әлемге жалпы атты қазір английский чистый породный деп жатыр. Жетінші атта жалпы ұрпақтың әлсірейтіндігін біздің селекционер бұрын бабаларымыз білгенде осы жеті атадан қан алысу деген дүние осымен тоқталған. Одан кейін жеті атадан асырып барып алу керек, өйткені қан жақындаған жағдайда жылқы да әлсіреп кетеді екен. Мынау мұғалжар жылқысын шығаратын кезде осыны біздің ескі ғалымдарымыз кешегі ата бабаларымыздан келе жатқан дәстүрмен осындай бір жаңа породалар жаңа түрлерді ойлап шығарды. Бізден аударсын, енді бізді оқысын. Енді өкінішке орай бізде жаңа Асқар Жұмәділдаев сияқты бір үлкен жаңа Төрегелді Шарманов сияқты осындай бір ірі ғалымдарымыз өкінішке орай аздау болып тұр. Бірақ енді болашақта шығады деген нанымдамыз, сондай сенімдеміз. Мәселе бұл мәселені елбасымыз айтты. Жалпы сыртқа жалпы дала мәдениетін деген бұрада мәселе мына гуманитарлық ғылымдар Европада қалай біз соған деген бір сол туралы мағлұматымыз болу керек деген бағытта аударылып жатыр ғой. Мысалға антикалық дәуір философиясын аударған көрінеді, Унестің аннотациясынан қарадық. Сонда қазіргі жалпы мынау тіл білімі болсын, әдебиеттану болсын, пәлсапа болсын, соның барлығында да мына ғылым ретінде сол дәуірден басталғанын біз мойындауымыз керек. Жалпы пәлсапа бәр жерде болды, ол көне дәуірлерде де болды. Дегенмен де ғылым ретінде оның теориясы қашан жасалды, оны кім жасады деп. Мынау антикалық дәуірге барсаңыз, сонда біздің аталарымыз онда да жүр ғой, кейіпкер ретінде жүр. Жаңа кентабрлар мысалға адам қорғатын біздің даладан шығады ғой. Атиланың әскері ғой. Бұндағы аударма жасаудың негізгі мәні Европадағы ғылым қалай, солар не айтып жүр деген мәселені сіңіру керек. Кезінде бізде бір ғана көз болды, Абай атамыз айтқанда орыстың ғылымын, білімін, мәдениетін үйрену керек деді. Бірақ Абайдың бір сөзін сұрады, бізде айтпады. Олардың бізге бере зарарын білу үшін дейді. Яғни бізге қандай қауіп төніп тұр. Ал бұндағы ана гуманитарлық ғылымдар саласындағы мынау оқулықтарды аударудың мәнінде бізге олар не туралы ойлайды, олар қалай ойлайды, сосын бізге бере зарар қалай деген бағытта түсінуіміз керек сияқты. Сосын мына аудармаға байланысты кеше Кенжехан ұлымен болған бір сұхбаттан байқағаным, бұнда бір ғана аудармашы емес, аудармашы аударады, аударғаннан кейін оның ғалымдар сараптамадан өткізеді, әдеби өңдеуден өткізеді. Жалпы өзі мына бізде тіл білімінде этнолингвистика деген бар, жаңа өзіңіз айтып өткендей, мысалға аюды қазақ бір ебедей сөз көреді, орыстар аюды айталық бір батыр тұлғасында көреді, ағылшындарда аюды шошқаның ар жағында өте бір жағымсыз кейіпте көреді. Сол сияқты ол жағынан болса да енді
бұл қауіптенедің қажеті жоқ, бұл жаңағы жан-жақты сараптамын деді. Қазақы, бұлай түсінікке, қазақы менталитетке, қазақы танымға деген сияқты. Сосын жалпы европалық әлеуметтану ғылымдарын біз енді көбіне мен орыстардың аударғанын оқып жүрм, қарапайым түсінікті. Ғылым тілі түсінігі. Осы кітап бұған дейінгі өзіміздің ғалымдардың жазып жүрген кітаптарынан бір айырмашылығы болса екен деймін, ол жеңіл тілмен жазылуы. Иә, танымдық сипатта. Иә, танымдық сипатта мынау кез келген қазаққа ойына, миына сыйымды, сіңімді болатын тілде жазылса. Өйткені енді бүгінгі ғалымдарымыз, білмеймін, мен түсінбеймін, бірінші ғасырдың өзінің оқулығын, мәселен, ана тіліндегі сөз саптаулар, стилистика дегендер, тарих пәндерінің оқулықтарын мен өз басым түсінбеймін. Осы жағынан біз енді осы жағынан мықты болу керек сияқты. Осы жағынан біз қатты ақсау. Әйтпесе адасамыз. Осы ақсаумен келе жатырмыз, әлі күнге дейін бар енді. Өйткені біз кеше мынау осы докторантура оқыған кезде бұның ішінде өз арнайы сондай тәртібі бар. Сіздің скопус, инфофактор бар, жаңағы әлемдік нөлдік емес дәрежелі бар журналдарға сіздің мақалаңыз шығу керек. Сол мақалаларды берген кезде біздің аударма, тіпті осы ағылшын тілінің мықты аудармашыларының өзіне аудартып ол мақаланы салғанның өзінде де оның қатты ғылымиланып кеткендігі. Бұл журналды кез келген адам, оны тракторист та, оны ғалым да, оны оқушы да, оны осы жаңағы терең деген ғылым иелері де жалпы осын оқи алу керек деген бізге кейде осындай бір ескертпелер жасалынады. Сондықтан да біз кейде ойлаймыз, ана біз кезінде қызды-қыздымен жаңағы бір диссертация жаста ішінің бәрі терминге толып тұру керек. Сосын сөйлеген кезде бір 5-6 термин айтпаса атынан түсіп қалатын адам қыса отыр. Ол мынау еліктеушіліктен туылған нәрсе, мынау орыс тілінде көп мамандардың жаңа сөйлеп тұрғанын ескеріп, соларға бір ұқсағысы келіп, ал жалпы сол қарапайым дүниені жаңағы қазақ тілінде де аталарымыз ыммен, бір ауыз сөзбен жеткізген, 90 ауыз сөзін толықтай түйінін айтып, осы біз стилімізден өзіміздің айырылып қалдық. Сол осы нәрседе жалпы осындай бір қарапайымдылық, жалпыға бірдей жатық тілде жеткізілсе, ол нұр үстіне нұр болады. Енді осы кітаптардың ішінде Армстронгтың «Құдай тану» шығармасы, туындысы аударылды. Бұл жерде иудаизм, христиандық дін және мұсылман діндерінің туу тарихы ма, қалыптасу тарихы ма, әйтеуір «Құдай тану». Атауына қарағанда «Құдай тану» деген кезде ол Армстронг менің ойымша өзінің танымымен, өзінің көзқарасымен, өзінің әлемді қалай қабылдауыменен жазған болу керек. Осы ретте осы кітапты оқығанда, осы кітапты аударғанда қандай мәселелер ескерілуі керек деп ойлайсыздар? Аударылатын нәрсе аударылып қойды, сонда да болса. Енді Армстронг бұл ғана кітап емес, оның алдында да осы дінге байланысты, жалпы адамзат тарихына, наным сенімге байланысты кітаптар бұрында да бар. Бұл енді әлемдік кісі болғаннан кейін, әлемдік ғалым болғаннан кейін. Бұл аударылмай тұрған уақыттың өзінде біз ол кісінің кітабымен орысшаға тәржімаланған кітаптарымен ұшырастық. Осы зерттеу барысында жалпы енді бұл дүниеден бір қатты шошып қорқып кететін ешнәрсесі жоқ, енді 4000 жылдық деп келтірген ғой. Енді біздің ұлы далада наным сенімге байланысты 5000 жылдықтан арыда түсінігіміз бар. Жалпы осы ислам діні, иудеизм, христиан діні келмей тұрған, ол пайғамбарлар түспей тұрған уақыттың өзінде де жалпы әлемде бір ортақ адамгершілік, сондай бір ұстанымдар болған. Жалпы адамзатқа байланысты сөзге тоқтау, уәдеде болу деген сияқты бір жалпы адамзаттың барлығына ортақ бір сенім, наным, құндылықтар орын алған, болған адамдар сонымен жүрген. Бірақ енді кейбір елдерде асыра бір қатты азғындықтың ұшырауына байланысты кейде енді Алла Тағаланың пайғамбарлары да түсіріліп тұрған. Енді оның ар жағында, 4000 жылдың ар жағында біз жалпы мына университет қабырғасында жүрген балдар ол тіпті оған келмей тұрып та жалпы осы әлемдік діндердің бар екендігін, ерте кезде мына әлемдік діндердің болғандығы, олар да сол бір діндердің қалған осы бір
жаңа Хазреті Әлі айтқан сөз бар ғой. Егер әлемді билеп, бүкіл жер жүзіне әміріңіз жүретін болса, бәрін бір шариғаттен басқарасы шығарсыз дегенде Хазреті Әлінің айтқаны бар екен. Мен христианға Інжілді жақсы оқуға, иудейге Тауратты жақсы оқуға, мұсылманға Құранын жақсы білсін деп әмір бередім деген екен. Дәл осы сол, біз ол кісілерден бір ақылды емеспіз. Жалпы осындай бір, жалпы әркім өзіндік мәдениетін, ол дәстүрін, діни нанымын білсе, өйткені біз көп ұлтты мемлекетпіз. Соны білсе, ол керісінше жаман болмайды. Көршіңіз мысалға христиан дінін ұстанатын орыс адам болса, оның керісінше сол бүкіл наным сенімдеріне, оның мерекелік шараларына бір үлкен түсіністікпен қарауға осы бір кітаптар. Оның алдында да жалпы бұл дінтанулық бағытта көп кітаптар жазылды. Бірақ енді әлемдік ғалымдардың енді несі аударылса жүдә жақсы. Біз енді әлеми тұрғыдан бір сәл жоғарыдан қарайтын ғалымдардың да дін, наным, сенім туралы, тарих, адамды құндылықтар туралы пікірін білгеніміз нұр үстіне нұр болады. Жастардың арасында жалпы дін қайдан шықты, дінге адамзат баласы неге барды деген сияқты түсініктер жоқ. Мысалға бір ғана христиан діні дұрыс емес бізге. Біз мұсылманбыз деп шулай бергеннен гөрі, біз осы христианды білуіміз керек қой. Әрине. Мысалға Иса пайғамбардың тарихы не? Мысалға оны жаңағы креске кім қақты, оның артынан кім ерді, оны кім сатты. Жалпы исламды жоққа шығармайды ғой, адамзат. Исламды жоққа шығармайды. Тарих ретінде қарастырады оны. Исаның тарихы бұл да исламның тарихы. Бұл жаңағы бізде пайғамбар ретінде танылады. Мысалға бір ғана нәрсе, біз тілдің, әдебиеттің мамандарын дайындаймыз. Соны білу үшін сол жаңа діндің тарихын білсе, соған байланысты әдебиеттерді білсе, оны білмейінше мысалға Жанбиданы, Плаханы ешкім оқымайды. Ал оны оқу үшін Михаил Булгаковты оқу керек, оны оқу үшін христиан дінінің тарихын оқу керек, арыға бару керек. Бізде олай жоқ, бір қатып қалған, мынау біздікі дұрыс, ол жалаң. Содан барады да біздің ислам дінінде де жаңағы бір ауытқулар бар. Қанаттық көзіміз. Я бірыңғай оңға кетіп қалады, я солға кетіп қалады. Айналасын бәрін жолға ретте. Сол білмегендіктен жан жақты. Болат ағам айтып атқан дүниесі, енді бұл кісі тілдің маманы ғой. Тілдің маманы, әдебиеттің мамандары болғаннан кейін. Жалпы мен кейбір жерлерде айтамын, әлемді әдебиет құтқарады десем, кейбіреулер маған қарсы пікір айтады. Біз осы сыр бойындағы ақын жырауларын, бүкіл қисса дастандарын саттамағаннан, тыңдамағаннан біз өстіп әлемге бір фанаттық көзқарасты қарайтын адамдар болып қалдық. Біздің ата-бабаларымыз қандай еді? Бүкіл қисса дастанда Құранда аты аталған, тіпті аты аталып пайғамбарлығы көрсетілмеген, бірақ қасиетті әулие адамдардың барлығының өмірі туралы қисса баяндар бар. Ол жаңағы Тұрмағанбетте болсын, Балқы базарда болсын, Шораяқтың омарында болсын, Нұр туғанда болсын, Қарасақал ерінбе тіпті оның бәрін талдап та жазып көрсетіп кетті. Қай пайғамбардың қандай бір қызметтер атқарғаны, оның көрген қиындықтары, жалпы оның жамиғаты қалай адасқандығы туралы. Біз енді содан бірден қазір біз бір жаңа 21-ші ғасыр дедік те, бір IT технологиялардың бәрін меңгеріп, кітап, мынау жыр дастан тыңдау кенжелеп қалды. Содан жаңағындай неге барып қалдық. Ал сол енді батырлар жырымен жаңағы қисса дастан жырлар, мысалы Лұқпан хакімнің басынан кешкен хикаясы деген сияқты дүниелердің барлығын бала кішкентайынан оқып білсе, ол діннің қаяқтан шыққан, жалпы наным сенім, мына христиандар неге Исаны сондай бір қатты ұлықтайды, неге Тәурат деген кітапты неге иудейлер неге оны қатты құрметтейді деген нәрселер біздің жыр дастандарда толып тұр. Ал енді өкінішке орай содан бас тартып, енді оған насихат жоқ. Иә, насихат аз. Бес ғасыр жырлайдан кейін бір халыққа тиражбен таратылып жатса екен, сатылып жатса екен. Иә, сондықтан ол өзім айтып отырмын ғой, өзіміздің тамырымыздан нәр алатын халықпыз ғой. Сол нәрден ажырап қалдық қой, 70 жыл бойы ажырадық. Енді әрине қайтадан бойымызға сіңіріп жатырмыз. Дегенмен де мынау әлемдік деңгейдегі гуманитарлық жаңа бағытқа мойын бұрып жатқанымыздың өзі бұл 21-ші ғасырдың биігінен адамзаттық құндылықтарды бағалау.
Ясауи осы дінді исламды бізге қалай дәріптеді дегенде, өзінің жырлар арқылы дәріптеді қой. Мысалы, қазақта ол бір өліп түрліп, соны жаңа молдан айтқанды үйтінде қазақ жоқ. Соны білген біздің мұна жақтан тұрмаған бетіміз. Ана шығыста шәкәріміз, сол түстікте жаңағы мәшкір жүсіптер, сол қазақ құлағы нен тыңдайды? Ол қисан тыңдайды, жырды тыңдайды. Бәрін форматтаған бұл. Соған ана қазақ нені оқиды, соған форматтап береді қой. Мұнау жалпы гуманитарлық білім деген әлемдік гуманитарлық білімді біз сензура арқылы, біз сүзгіде, орыстың сүзгісі арқылы алдық. Тіпті мынау қазіргі сөйлеген сөздердің барлығы әлемдік былай әлемдік сөздерді терминдердің барлығы орыс қалай қабылдайды, солай қабылдадық. Бұл шын мәнінде біз қолымызды тікелей созып отырмыз. Иә. Бұл со жағынан қуануымыз керек. Осы жүз кітап деген нәрседе әрине оны біз сынауымызда мүмкін біз сізге өткізуіміз мүмкін. Қарапайымдылық арқасында ол жұрт оқитын шығар. Тағы бір нәрсе қоса кетейінші осы жерде. Біз ең бастысы мына жаһандық қауіп-қатерге қарсы тұра алатындай дайындығымыз болу керек. Жаңа қисса дастандарды оқымадық, соны тыңдатып өсірмедік деп өкінішімізді білдіріп жатырмыз. 2003 жылы мәдени мұра бағдарламасы қолға алынды. Ол бағдарлама аясында да қаншама кітаптарымыз жарыққа шықты. Құпия сақталып келген, рұқсат етілмеген дүниелердің барлығын біз сол жылдардан бастап жарыққа шығардық. Том-томдап олардың барлығы қазір оқырманның қажетіне жарап жатыр. Енді жаһанданудың әсері ғой осының барлығы. Біз қазір мынау сол қисса дастандарға тәрбиелеуден гөрі балаларымыз сол батыстық мәдениетке қарай, шеттің мәдени экспансиясы бізге өте күшті әсер етіп жатыр. Енді соған қарсы тұра білу үшін де осы 100 жаңа оқулықты игеріп алып, оның қайсысы дұрыс, оның бәрін бойымызға сол тұрған бойы сіңіріп алу мақсат емес. Оның ішінде де біз іліп алатын ең басты нәрсе ұлттық кодымызды сақтау. Ұлттық құндылығымызды сақтай отырып, әлеммен байланыс жасау. Сол жаһаннан, әлемнен қай жерінен қандай қауіп-қатер бар бізге? Біз соған дайындауымыз керек ұрпағымызды. Біздің өсіп келе жатқан балаларымыз, жастарымыз әлемнің қай түкпірінде қандай ғалым бар? Оның қандай танымал еңбегі бар? Біздің ұлттық ғұламаларымыз өзімізден шыққан танымал тұлғалардың қаншалықты көзқарасы олардың жаңалықтарымен сәйкес келеді. Соның барлығын таразылайтын ұрпақ тәрбиелеуіміз керек. Ол ұрпақ енді Алла бұйыртса 10-15 жылда келеді деп ойлаймын. Өйткені қазіргі біздің жастардың әдебиетке деген қызығушылығы, жалпы студенттердің қабілетінен байқаймыз, олар қазір біз орыстың әдебиетін немесе қазақтың көркем шығармасын оқып, одан кейін орыстың ақын жазушыларын оқысақ, олар қазір әлемдік деңгейдегі жазушылардың кітаптарын оқып жатыр. Сондықтан біз болашақта сондай жан-жақты интеллектісі өте мықты ұрпақтың келетініне сенуіміз керек, және соған 100 оқулық септігін тигізеді деген ойдамын. Жаңағы қазіргі жастар кезінде осы исламды жөнді қабылдамағаннан кейін шәкәрімдер, мәшкі жүсіптер сол қазақтың тыңдайтын қиссасы, дастанымен солардың құлағына құйды қой. Қазір жастарымыз қайда баратыр? Осы батысқа еліктеп баратыр дейік. Мен Ерболат Құдайбергенов деген бір бауырымызға мен қатты сүйсінем. Жастар рок, қазіргі бір музыканың бір белгілі бағытына боялып баратыр еді. Жұбан Молдағалиевтің мен қазағымын шығарды. Мен немерем айтады қазір. Мен қазақпын. Сол бағытта жастар қайда баратыр, соны алдын алу керек қой. Біз жаңағы осы құндылықтардың бәрін онда рокпен беруге болатын шығар. Мультфильм қарапайым. Мен қызыма, немереме қойып берем қазақша мультфильмді. Сәлден кейін қарасам, бұл ағылшынша көріп отыр. Өйткені оның бір бояуы, бір қанық па, басқасы қанық па.
Бізде де бар жаңа. Дұрыс қой, бұлардың барлығы, мысалы, ағылшын тіліндегі мультфильмдердің барлығының астарында көп нәрсе жатыр. Жаңағы Гүлмир айтып отырған мәдени экспансия, сананың экспансиясы, тіптен ұлттық кодымыздың өзіне экспансия жасалмайды деп айта алмаймыз. Ол бүкіл дамыған елдердің, алпауыт елдердің пиғылында не жатқанын біз білмейміз. Солай емес пе? Сондықтан да елбасы ұлттық код туралы айтып отыр. Сондықтан да жаңағы 100 кітапты аудартып, сол елдердің ойында не бар, ғылымында не бар, болмаса дамуында не бар деген сияқты, енді содан хабардар болып отыру үшін сол мақсат болған шығар. Дегенмен де аударма бюросының иығында үлкен жүк тұр ғой. Ол қазаққа қалай жеткізеді оны? Мына қазақтың санасы оны қалай қабылдайды? Қалай сіңіреді бойына? Және қандай тілмен жазылады? Жеңіл тілмен ба? Әлде күрделендіріліп жібереді ма деген сияқты. Енді көп мәселе бар бұл жерде. Енді не болғанда да осы мәселелердің барлығының астарында өзіміздің ұлттық мүдде тұру керек, ұлттық код сақтауымыз керек. Және біз нәрді анау тереңдегі тамырымыздан алып отыруымыз керек. Жалпы осы рухани жаңғыру бағдарламасының аясында қосымша бюджет қарастырады ма? Осы 100 кітапқа сәйкес тағы да өзіміздің ұлтымызды дәріптейтін, ұлы дала философиясын дәріптейтін, адамзаттық өркениетке ұлы дала не қосты деген сияқты мәселелер бойынша жазылған бар ғой кітаптар. Жаңағы айтып отырған Қожа Ахмет Яссауидің Хикметтерін аударса ағылшын тіліне. Құдатқа білікті аударып жатқан жастарымыз бар екен ғой, ғалымдар. Осы ғалымдардың аударған. Олар аударылған. Аударылған, мәйлі ғой, аударылған. Соны айтам, біздің қазақ тіліндегі аудар, енді олар басқаша аударып отыр ғой. Үш түрлі болып тұр. Көрдіңіз ба? Орыстың аудармасы мен советтік идеология жатыр. Шетелдің аудармасы менен мүмкін біздің ол жерде ұлы даланың қатысы жоқ сияқты көрсетме, біз білмейміз ғой. Енді мына өзіміздің ғалымдардың, өзіміздің санамызбенен, ой санамызбен жазған, аударған дүниелерін қайтадан ағылшыншаға аударып, мына үлкен адамзаттық құндылыққа қоссақ, бүгін енді көп нәрсені айтуға болады. Дегенмен де бүгінгі күні кеше ғана сүйіншілеген 18 кітаптың қазақ тіліне аудармасын үлкен үмітпенен күтеміз. Қазақ қоғамына, қазақтың болашағына, жаңа айтып отырған гуманитарлық білімнің жаңа бағдарына үлес қосады деп ойлаймыз. Және оны өзіміздің ұлттық менталитетімізбен, ұлттық санамызбенен қабылдау дұрыс болар еді деп тағы да бір айтқым келеді. Енді хабарымызға бүгінгі шақырылуымыз қабыл алып келгендеріңізге, уақыттарыңыз бөлгендеріңізге рахмет айтамын. Мүмкін әлі де алда талқылай жатармыз, тереңдей жатармыз бұл тақырыпқа. Келесі кездескенше күн жақсы дейміз. Амандықта болайық. Ардақты ағайын, бағдарламаның шығармашылық тобы бүгінгі жұмысын осы жерден аяқтайды. Келесі жұмада кездескенше күн жақсы болсын. Сау-саламатта болыңыздар.